кез келген қайтыс болған, яғни өлген адам қабір азабын міндетті түрде көреді. Көрмейтін тек қана санаулы бір адамдар бар. Олардың сатында барлық көреді дейді. Ал енді қабір азабын көрмес үшін қандай намаз оқу керек екенін білесің ба? Әуәбин деген намаз бар, естігесіз ба? Ол намаз ақшам намазынан кейін оқылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: кімде-кім ақшам намазынан кейін 6 ракағат намаз оқитын болса, ол адам әуәбиндерден саналады. Әуәбин дегеніміз көп тәубе етушілерден. Яғни, мінекей осы намазды оқу арқылы сіз қабір азабынан құтыласыз, иншалла. Тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде кімде-кім шам намазынан соң ешқандай дүниелік сөз сөйлеместен әуәбин намазын оқитын болса, ол адамның 50 жылдық күнәсі кешіріледі дейді. Тіпті басқа бір хадисінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: егер де адамның күнәсі теңіздің көбігіндей, тіпті одан да көп болатын болса дейді, бірақ ол адам шам намазынан кейін осы нәпіл намаз оқитын болса, оның барлық күнәлар кешіріледі дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тағы да бір хадисінде былай айтады: кімде-кім ақшам намазынан кейін дүниелік сөзге берілмей дереу әуәбин намазын оқитын болса, оған 12 жылдық нәпіл намазының сауабы жазылады деген. Әуәбин намазын оқуды үзбеңіздер, себебі ол намаз күндіз жасаған бүкіл қате кемшілік күнәларды жойып, сол күннің әсемдігін береді деген. Сондықтан әуәбин намазын оқуды әдетке айналдырайық.